Сәлем балалар. People's Book 7-ші сабақ 38-ші бет. Exercise 1. Read and complete the names. Мына отбасы суреттерге қарап, мәтінді толықтырамыз. Мәтінде адамдардың атымен толықтырамыз, иә? My family tree менің отбасы ағашым. By Bruce дейді. Bruce сен. Яғни Bruce жасаған, иә? Hi, I'm Bruce. Сәлем, менің есім Bruce. Meet my family. Менің отбасымды танысыңдар. This is my grandma. Бұл менің әжем Carla. And this is my grandpa. Ал бұл менің атам Don. Я, атасы Don. Look at my mom. Менің анама қараңдар. Jean. Я, анасы. And my dad Rob. Менің әкем Rob. They have got dark hair and brown eyes. Олардың шашы қара және қоңыр көздері бар дейді. This is my sister. Бұл менің сіңлім Tina. Yeah? She's kind and friendly. Ол мейірімді және досшыл. My family is great. Менің отбасым керемет дейді. Осындай қызық мәтін берілген екен. Бала өзі отбасын таныстырғаны туралы. Екінші аттол. What are the names of the people in your family? Сенің отбасыңда адамдардың аты кім? What do they look like? Олардың түрі қандай? What are they like? Олар қандай адамдар? Tell the class. Сыныпқа айтып бер дейді. Яғни өзіміздің отбасымыз туралы енді бізде жаңа сөйлемде жазуымыз керек. Я, мысалы, Hi, I'm Назым. Сәлем, менің есім Назым. My grandma is Айғаным and my grandpa is Самат. Менің әжем Айғаным және менің атам Самат. They are very kind. Олар өте мейірімді. My grandpa has got fair hair and green eyes. Менің әжемнің шашы ашық түсті және көздері жасыл. My grandpa has got brown hair and glasses. Менің атам шашы қоңыр және көзілдіріктері бар. My dad's name is Diaz. Менің әкемнің аты Diaz. He has got dark hair and a beard. Оның шашы қара және сақалы бар. My dad is clever. Менің әкем ақылды. My mom's name is Көркем. Менің анамның аты Көркем. She has got қалып кетті. She has got brown eyes and short hair. Оның қоңыр көздері және шашы қысқа. My mom is friendly. Менің анам досшыл. My sister name is Гүлім. Менің сіңлімнің аты Гүлім. She has got a ponytail and brown eyes. Оның хвостигі бар. Я, хвостик шашы. Және қоңыр көздері бар. She's funny and shy. Ол көңілді және ұялшақ. Осындай етіп өзіңіздің отбасыңыз туралы жазып шығасыздар. Одан кейін үшінші аттол. Do a my family tree project presented to the class. Яғни мына Брюстің жасағаны сияқты осындай проект жасайсыздар. Өздеріңіздің отбасыңыздардың суретін жабыстырсаңыздар болады және астына аттарын жазып шығасыздар. Немесе суретін салып, отбасы мүшелеріңіздің осылай суретін салып, әрқайсының және астына аттарын жазып шығасыздар және астына осындай етіп мәтінді жазып қоясыздар. Өздеріңіз отбасыларыңыз туралы ақпаратты осылай етіп жазып қоясыздар. Сонымен сіздердің My Family Tree Projectтеріңіз дайын болады. Осымен бұл беттің де тапсырмаларын аяқтадық. Сау болыңыздар.